Осерде оған нәрсе, мына жерде орып, бұл жерде темір стол болған. Мына жер бірнеше жылдан бері көпшілікті имандылыққа шақыратын діни кітаптар басып жүрген ғибрат баспа үйі. Баспахана құрылтайшыларының бірі Нағима Байсапиева дәл осы жерде кеңсе директоры Бауыржан Байсопы өзін қалай соққыға жыққанын әңгімелеп беруде. Маған қол көтергеннен кейін осы жерге қатты көкірегімнен ұрып, мен осы жерде прям есіне таң қаламын. Сосын бұл жерде есін таң қалу, ол қарт қорқа бастайды. Үйге кіргізіреді баламен. Мынау қатыны төбеде отырады. Есімен солай жағдай. Содан кейін ол екі осы уақыттан кейін сразу сол кезіне барып, котельнигіне кіріп, сумен ыстық суды өшіріп бастайды. Нағима Байсапиева Бауыржан Байсопының бұрынға елі. Үш жыл бұрын заңды түрде ажырасқан. 17 жыл отасқандардың ортақ үш перзенті бар. Некеміздің бұзылуына отағасының қаталда қатыгез мінезі. Одан қалды жасырын түрде жас келіншекпен көңіл қосқаны себеп болды дейді Нағима. Тура қазір мына аулада екі отбасы тұрады. Мына үлкен үйде бәйбіше балалармен, баспахана үстіндегі үйде балалардың әкесі жас келіншегімен. Бұл ауладағылар бұрынғы ерлі зайыптылар ортақ мүлік пен кәсіптерін бөлісе алмай күнделікті айқайшудан берекеміз қашты деп отыр. Оның шет жағасын түсіру тобы да байқап қалды. Не сен? Кімсің сен? Кімсің сен соншама не дейтін? А? Кімсің сен? Гүлзира. Байсапиевтердің ортаншылы Сүлеймен Египетте діни сауатын көтеру мақсатында 6 жыл білім алған. Бүгінде елге оралып, қызмет етер шағымда отбасымның жанжалынан көшеге шыға алмай отырмын дейді. Бар жазығым әкеме екінші әйелің әпкеммен жасты, қабылдай алмаймын дегенім дейді. Мен сені жермен жексен қыламын дейді да, адам қылмаймын дейді мен сені. Сөйтіп келді да, барлық құжаттарымды, аттестатымды, удостоверениемді барлығын алып кетіп қалды. Мен саған әлі көрсетемін деді да. Былай қарап тұрсаң, угрожать етіп кетті да. Содан енді қазір не оқуға тапсырамайым, не жұмысқа тұрамайым болсыз. Ал екі әйел алып басы дауға қалған Бауыржан Байсопы өз ұлы мен бұрынғы әйелінің миында ауытқуы бар дейді. Тиісті құжаттарды көрсетуден және камераға сөйлеуден бас тартқан азамат материал эфирге шығар болса, бұрынғы әйелі екеуінің ортақ баласы Сүлейменнің өміріне қауіп төнуі мүмкін екенін ескертті. Камера айтатын болса, көп нәрсе болып кетеді арқасы. Балаңыздың денсаулығына қатысты. Өзі қазір темір торна жағына кіргіземіз десе, өзі біледі, енді ол жағы өзінің еркінде. Дін жағынан ыдырадық. Ал профессор Мекемтас Мырзахметов ерлі зайыптылардың мұндай әрекетін шариғат заңдарын айтпағанда моральдық заңға да қайшы деп есептейді. Мысалы, былтыр біздің елімізге астыртын түрде 11 миллиард доллар келді. Соның 7 миллиарды христиандарға кетті, 4 миллиарды жаңағы ана жат діндегілерге кетті. Исламды жамылған жат діндер бар. Енді біздің ең мықты өнерпаздарымыз, ғалымдарымыз, жазушыларымыз сатылды. Соларға кетті. Мысалы, мынау ахмедизм деген бар, жаңа пайғамбар жасаймыз дейтін. Оның басында бір жазушымыз жүр. Кришнаның басында бір ғалымымыз жүр. Вахабистің басында кімнің өзі жүр ғой? Атымды ұмытып қалдым. Аса талантты, Құдай берген талантты жер көріп жүрген жігітіміз бар. Ол Бекболат. Мына бір бөлмеде содан кейін Нағима Байсапиева ажырасқан күйеуінен мүлкін бөліп алу үшін Қарасай ауданы сотына шағым түсірмекші. Қазірге істі қарау қашан басталары белгісіз. Содан кейін мына асхананың да мына жерге де коробканы шешіп, оны да ашып тастаған.